Жасасын алаш, жасасын. Я, бұл қазақтың қайсар ұлы Султан Махмұт Торайғыровтың ұранды сөзі. Жүрегім елім деп соққан ұлт зиялыларының мақсаты мен мүддесі де осы екі ауыз сөзге тоғысса керек. Ұлтымыздың басындағы ең өзекті мәселелерді көтеріп қана қоймай, оларды шешу жолында аянбай тер төккен алаш партиясының құрылғанына биыл 100 жыл. Осы айтулы мерекеге орай Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында жиын өтті. Енді биыл 1917 жылғы Ресей империясындағы революциялық өзгерістерге осы арнада өмірге келген алаш қозғалысына 100 жыл толады. Соған байланысты Қазақстанның барлық түкпір-түкпірінде мәдени орталықтарда осы алаш қозғалысына арналған ғылыми конференциялар жиындар өтіп жатыр. Бүгін сол осы мазмұндағы жиын Жүргенов атындағы өнер академиясында өтіп жатыр. Оның мақсаты осы жиналған жастарға, студент жастарға, көпшілік қауымға алаш идеясын, алаш қозғалысы мақсат мұратын бүгінгі заманға лайық дәреже деңгейде жеткізіп отыра алады. Ғылым мен мәдениетіміздің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген қоғам қайраткерлерінің қатысуымен өткен жиында бірнеше тақырыптар көтерілді. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасын іске асырудың жолдары талқыға түсіп, нәтижелі шешімдер қабылданды. Бұл конференцияға Қазақстанның танымал тарихшылары Мәмбет Қойгелдиев пен Талас Омарбеков келді, және де танымал документалист Омаров, ақын Қайырбеков, және мәскеулік қонағымыз Васильев Дмитрий. Бұл тарихшылардың барлығы да алаш қозғалысын зерттеуші 20-шы ғасырдың басында қазақ интеллигенциясының тарихтағы рөлі мен қызметін зерттеуші ғалымдар болып табылады. Еліміздің танымал тұлғаларынан бөлек аталған конференцияда Ресей, Белоруссия, Грузия және Өзбекстан елдерінің ғалымдары да өзіндік ойларын ортаға салып, тәжірибелерімен бөлісті. Енді әрине мұндай шаралар керек. Өткені мынау қазіргі уақытта қоғамға осы алаш идеясы ол меніңше әсіресе жастарға қажет. Оны түсіндіруіміз керек. Алаштықтар не үшін күресті? Оның бүгінгі заман үшін өзектілігі қандай? Неге халық алаш азаматтарына деген ынтасы, ықыласы халықтың ерекше бөлек? Біз соны осы мәселені халыққа түсіндіруіміз керек. Әсіресе жастарға түсіндіруіміз керек. Алаштың алғашқы көсемі Әлихан Бөкейханов бастаған алыптар құрған үкіметтің тіккен туы 3 жылдан артық желбіреді. Алайда алаш деп өткен азаматтар ғасырға татитын іс тындырып өлмес өсиет қалдырды. Өнер ордасына жиналған ел алаш ордалықтардың арманы мен жоспарын ұстанған мүдделерін еске алды. Алаш қайраткерлерінің өмірімен, саяси, әлеуметтік қызметімен танысу олардың бойындағы ұлтжандықты оятып, отанға деген сүйіспеншілігін арттырып, олардың патриотизмін қалыптастырып, өз ұлтына деген мақтаныш сезімін тудырады деп ойлаймыз. Және де әрдайым сол ұлттық мәдениетті, ұлттық тарихты дәріптеуді, ұлттық кодты сақтауға бастайды деп үміттенеміз. Алашорда арыстарының алға қойған мақсат мүддесі бүгінде 100 жыл өтсе де тәуелсіз қазақ елімен бірге жасап, уақыт өте жүзеге асып келеді. Қазақты индустриалды ел ету, қазақ тілін мемлекеттік тіл деп тану мәселелері әлі де өзектілігін жойған жоқ. Ұлтым деп ұран көтерген, халқым деп талмай тер төккен алаш арыстарының ерен еңбегі қашанда ел есінде. Құралай Мұстафина, Аслер Жұмадуллаев, Қанат Рамазан, Асыл Арна.